Армысыздар, құрметті Қазақстан тарихы порталының оқырмандары және YouTube көрермендері. Бүгін бізде қонақта Найманғазы Сапанұлы атамыз. Арғы бетте Сынайман деген атпен танылған белгілі баспагер, кәсіби аудармашы бүгін Астанада өтетін ғұмырнамалық эссе кітабының тұсаукесеріне арнайы шақырылып отыр. Ата, Алатаудан арқаға қош келдіңіз. Осы бір кітабыңыз құтты болсын. Рахмет, айналайын. Кітап қолыма жаңа ғана тиіп жатыр. Енді аты мен мазмұнына бір қарап шыққанымда, сонау ауылдағы балалық шағыңыздан бастап, атжалын тартып мінгеннен кейінгі ұзақ жыл табанды түрде істеген баспагерлік, аудармашылық саладағы бір бастан өткен оқиғаларды сол саланың қызығы мен шыжығын жазған сияқтысыз деп топшыладым. Әңгімені осы кітаптан бастайықшы. Бұл 2002 жылы мен елге есеп, немесе өзім туралы хикая дейтін ұзақ бір өлең жазып жариялағанмын. Онда негізінен тек өзімнің оқу білім алу сапарым, қызмет сапарым, сонан соң қоғамға, халыққа қосқан үлестерім жөнінде қысқаша ғана баяндалған болатын. Ал мынау ауылдан алыс сол жылда деген кітапта оны менен тоқтамайды. Сол өзім жасаған орта, өзім қызмет істеген қоғам, онда менімен қызметтес болған, замандас болған, қаламдас болған қайраткерлер, қаламгерлер, сондай ақ қызмет бабымен сол кезде араласқан Шинжаңның жоғары басшылығындағы басшылар, ардагер ағалар, әйгілі аудармашылар, ақын жазушылар жөнінде жан жақтылы әңгімеленеді әдеби тілмен. Бұнда менің жарты ғасырға жуық баспагерлік сапарым негізінен осы кітаптың ішінде қорытылған. Мен өз өмірімде аудармашылық, редакторлық, сонан соң өздікшілік, сөздікшілік секілді үш кезеңді басып өткенмін. Бұл енді сол 47 жылдық сол сапарымның халыққа беретін есебі ретінде арғы бергі қазаққа не тындырғанымды, не істегенімді әйгілеу ретінде жазылған туынды. Және бұл менің өзімнің екінші туындым. Алғашқы туындым 2001 жылы әрелік әлемшілер деген атпен жинақ болып шыққан. Онда менің мақалаларым, жол жазбаларым, сұхбаттарым, сонан соң өзім басшылық қызметте жүрген кезде кітап журналдарға жазған алғы сөздерім, кіріс сөздерім қамтылған болатын. Мынау менің өзімнің екінші туындым. Бұнда мен алдында да ескертіп кеттім, бұл кітаптың ішінде ешқандай ойдан шығарылған кейіпкер жоқ. Барлығы өзімнің қасымда болған, бірге жүрген, бірге жасаған қайраткерлер. Көбі қазірде де өмірде бар. Ал өмірден өтіп кеткендері болса, олардың да істеген істерін, жасаған қызметтерін қысқаша атап өтіп кеттім. Өйткені олар өздерінің қоғамға, қазақ мәдениетіне, қазақ әдебиетіне, жалпы алғанда қазақ өркениетіне қосқан үлесі арқылы халықтың есінде сақталуы керек. Мен сол парызымды өтеу үшін олардың қызмет жағдайларын қосқан үлестерін түгел қысқаша шолып өтіп кеттім. Бірақ көптеген материалдарым, деректерімнің барлығы кезінде Қытайда қалған, бұның барлығын негізінен қайта еске түсіру арқылы жазып шықтым. Соның үшін бұның атын ескермелер деп қойып отырмын. Қытайша бұны хуилу дейді. Зейнеткер ескермелері деп тұр екен. Иә. Иә. Бұны әсілі мен жазып қана қойып қоймақшы едім, кейін өзіміздің жақтан келген жігіттер, мына Қали Акбар бастаған азаматтар биыл май айында менің үйіме барып әңгіме жасап отырып, оны біз шығарамыз дегеннен кейін мен мақұл деп берген болатынмын. Сол бес айдан бері қарай осы жігіттер, Алматыдағы жігіттер, Астанадағы азаматтар бас қосып қаржыларында өздері шешіп тізіп кітап етіп шығарып отыр.
жалпы мамандық таңдау адам өміріндегі үлкен шешімдердің бірі ғой. Қазір қарап отырмын, саптастық лебіз деп алғы сөз жазған белгілі ақын Сәди Сәдуақасұлы атамыз. Иә. Былай деген екен. Аударма кәсіп емес. Мал табу, жан бағу машығыда емес. Аударма өнер. Өнер болғанда да көрінген көк атының қолынан келе бермейтін әмбебап өнер. Көп қырлы, қалың қыртысты, сан салаға саятын күрделі өнер дейді. Шынымен де аудармашылық мехнаты мол, азапты жұмыс. Сіз бұл салаға сол заманның талабы, қоғамның сұранысымен келдіңіз бе, жоқ әлде жан қалауыңыздың жетегіне ердіңіз бе? Бұл енді шынын айтар болсақ, бұл сол заманның талабы, қоғамның қалауыменен жасалған ұйғарым. Өйткені менің өз басымда ондай аудармашы боламын дешкендей қиял жоқ еді. Ол кезде оқыту қызметке бөлу барлығы үкімет орындарының басшылықтың ұйғарымымен шешілетін. Мен мектеп бітіргеннен кейін Шинжан халық баспасына аудармашылық қызметіне бөлді. Өйткені мен қытайша оқығанмын алдында. Қытайша оқығанда менің қытайша оқуым басқалай секілді 3 жылдық, 4 жылдық жүйелі оқу емес. Мына кеңес заманының 30-шы жылдардағы рафаг тектестеу 10 айлық дайындық сынып. Қытайлар юкубан дейді ғой. Мен сол юкубандағы 10 айлық сауат ашқам қытай тілінен. Кейінгілерімнің барлығы сол қызмет барысында тауап алған дүние. Қоғамдық қызмет талабы мені осы жұмысқа бұйырғаннан кейін сол кездің талабы бойынша, сол кездің саясаты бойынша оған бағынбай, оны атқармай болмайды әрине. Сонымен мен әсілі ондай ойым болмаса да өзімнің еркімнен тысқары осы аудармашылық жұмысына қарай ауысып кеттім. Мен бір тілшіге берген сұхбатымда бір шумақ өлең келтіргенмін. Түссім жыр өлең жолына болар ем ақын дау барма. Көлденең жатты жолыма өзге бір өнер аударма дейді бір шумақ өлеңімден ескертіп кеткенмін. Демек сіз ақын болуыңыз мүмкін еді, аудармашы болмасаңыз? Мен ел мені ақын деп те атайды, бірақ мен өзімді ақын сұрой, ақын сымал деп атаймын. Өйткені мына Әредік әлеміштер деген кітабында менің талай-талай өлеңдерімде бар. Мен және оны көп жазбаймын. Өйткені менің қызмет жағдайым поэзияға бірақ құлап кетуге көп уақытымды оған бөлуге мүмкіндік бермеді. Мен 77 жылдан 2003 жылға дейін Шинжан халық баспасының әр дәрежелі басшылық қызметтерінде болдым. Редакцияның орынбасары, меңгерушісі, одан кейін Шинжан халық баспасы бас редакторының орынбасары қызметінде болдым. Осы бас редакторының орынбасары қызметінде мен толық 20 жыл отырдым. Пенсияға осы лауазымнан шықтым. Демек, бұл аралықта менің басқа жаққа ауып кету мүмкіндігім жоқ еді. Мен ол кезде қазақ-қырғыз редакциясының, кейде моңғол-сібе редакциясының, төрт редакциясының жалпы қызметтерін басқаратын аса жауапты міндетті болатынмын. Ол жұмыстардың бәрін қайырып қойып, менің кілең аудармамен, немесе поэзиямен, немесе басқа жұмыспен шұғылдануым мүмкін емес еді. Оған заманда рұқсат етпейтін. Сондықтан мен ең алғашында сол аудармадан бастадым. Аудармадан басталғанда ол кезде ең алдымен саяси аударма. Мен қызметке шыққан 60-шы жылдардың басында кітаптың 95% саяси аударма болатын. Ұлттық тілдегі кітаптар анда-санда бір шығатын түйеге толығандай ғана жоқтың қасы еді. Мен сол аударманы жасай жүріп, сол аударманың редакциясына төселдім. Одан біртіндей-біртіндей уақыттың көшуіне, заманның одуына байланысты мен редакторлық шеберлікке қарай ауыстым. Ал осы аудармашылық және редакторлық шеберлігі мені қазақ тілінің терең иіріміне тоғытып кетті. Осыдан барып мен кейін қытайша қазақша сөздіктер кешеніне бет түзедім. Бұл да іс жүзінде менің өз қалауым емес, сол кездегі заманның талабы басшылықтың жоғары деді. Сонымен мен өзімнің басбергіл сапарымды аудармашылық, редакторлық және сөздіктік деген үш үлкен кезеңге бөлемін.
Al endi bul кезиндер маган табысыз болгон жок. Мен сол узак жылдык кызметтеримдин натыйжасында 85-нчи жылы ага редактор, профессор атагын алдым. 88-нчи жылдын соңунда 90-нчи жылдын ичинде эки ирет Шинжаң Уйгур автономиялык районунун тандоолу маманы болуп багалдым. 92-нчи жылы көрнөктүү үлөс коскан мемлекет дарежелүү маман атагын алып, сол жылдын казан айынан кейин Кытай Халык Республикасы мемлекеттик кеңесинин 4-нчү стипендиясынан ийгиликтене баштадым. Ал менин осы атактарымдын барлыгы менин ондогон жылдардагы кызметимдин натыйжасында, табысымдын аркасында колго келди. Тарихи шындыктан бултарууга болмойт. Менин осы мартебелерим менен атактарымдын барлыгы чынын айтканда Кытай ғалымдарының, Кытай мамандарының сүзгісінен өте отырып маған берілді. Әрине, ол жақта сыйлық алу, атақ алу оңай емес қой. Ол кездегі жағдай солай болатын. Ғылымға да, оқымысқа да дұрыс көзбен қаралатын. Сонда маған бұл атақты ұйғыр да, қазақ та берген жоқ. Қытайдың ғалымдары мен оқымыстылары. Мен оларға рахмет айтамын әрине. Бұл тарихи шындық. Және мен осы мамандықты қоғамның талабына сай таңдадыңыз ба деп отырғанымның да себебі бар. Өйткені біздің білуімізше сіз Әбділдабек Ақыштайұлы, Әзімхан Тішәнұлы, Нариман Жабағтайұлы, Әбдібек Байболатов қатарлы Қытайдағы айтулы аудармашылардың ізін іле шала қуып, және солармен қатар еңбек еткен белгілі тұлғасыз. Сіз сол кісілердің еңбектерін атай отырып, өзіңізден бұрын Қытайдағы қазақ аудармашылығының жалпы қалай басталғанын, дамуының қалай болғанын айтып беріңізші? Иә, жарайды ке. Бұл Қытайдағы қазақтардың жазбаша аударма тарихы туралы менің қазіргі дейінгі білгенімде арнайы жүргізілген зерттеу материалдар жоқ. Болғанның өзінде бұлар енді көбілері Қытайда жатыр, менің қолымда бірде-біреуі кездеспейді. Ал менің білгенімде Қытайдағы қазақтардың жазбаша аудармасы негізінен 40-шы жылдардың соңында, 50-шы жылдардың басында басталған екен. Ресми баспалар арқылы шығатын жазбаша аудармалар. Ал одан бұрын әр ұлттың өзінің мәдениет қоғамы болып, сол қоғамдарда бірен-саран журнал кітаптар шыққан екен. Ол журналдар мен кітаптарда аудармалар басылған, басылмаған жөнінде қазір бәлендей дерек жоқ. Бірақ бір нәрсе бар. 1930 жылдары Шинжаңда Жәке болыс деген кісі болған, меркіт. Бұны Алтай мен Тарбағатайдың қазағы Керейдің Жәкесі, Кедейдің әкесі деп атаған екен. Сол кісінің Мұқаш деген баласы 30 жылдары Шинжаңда ашылып жатқан Монгол қазақ мектебі дейтін мектептен Қытай тілін оқыған екен. Үрімжіде ашылды, иә? Үрімжіде. Бұл 1920 жылы ашылған мектеп екен. Сол мектепте оқып, сабақ алып, кейін өзінің елінде қызмет істеп жүргенінде 30 жылдардың соңында Шыңғысайдың абақтысына қамалыпты. Сол абақтыда жатқанда 30 жылдардың соңында Маузедоңның ұзаққа созылатын соғыс деген шығармасын бұл кісі Текетірес соғыс деген атпен аударыпты. Бірақ ол аударма ешқандай жерде жарияланбаған, және оның ешқандай нұсқасы жоқ, біз көргеніміз жоқ. Тек осындай істің болғанын ғана білеміз. Ол кісінің өзі де айтып бермейді. Өйткені кейін мен ол кісімен қызметтес болдым, сол кісінің қол астында болдым алға шыққан кезімде. Сонда осыдан басқа үлкен дерек жоқ. Ал енді 50-шы жылдардан бастағанда, 50-шы жылдардың басынан бастап жаңа үкімет құрылғаннан кейін кітап басатын баспалар, газет журналдар молайғаннан кейін бұл жазбаша аудармалар молынан жарық көре бастап. Сонда ең алғашқы мен білгенде бұның үлкенінің біреуі Жы Нариманның Көркем Чаушанда деген романын оқып 50-шы жылдардың басында. Бұл Чаушан соғысы кезінде сол соғыс тақырыбында бір Қытай жазушысының жазған роман еді. Осы романды
жи нариман аударган болот. Мен сону алгач сону окуганмын. Энди одан кийин жаңы айткан Абдыбек. Абдыбек дегенисе 1960-жылдын башында сол кезде Кытайда аты чыгып турган Калың Орман Карылдала деген романды аударды. Эктон болуп чыкты, балким сен көргөн чыгарсың. Бул эктонун экөөдү менин колумдан өткөн редакциясы. Ал энди жаңы нариман агабыз алгач романын сыртында кейин Кызылжартас дейтін романды аударды. Кызылжартас романын Ағады фынғы аялсыз дейтін романды, жер ортасы жасқа келгенде дейтін романды аударды. Бұлардың бәрі сол біздің Шинжан халық баспасынан басылып шықты. Бұл кісі кейін Шинжандағы Үрмізде кино историясына ауысып, сол жерде талай киноларды қазақшалап, содан кейін қазақтың талай-талай киноға дыбыс беретін актерлерін болып шықты. Нариман ағамыздың бұл жағындағы еңбегі де өте үлкен. Сонан соң Қытайдың классикалық шығармаларын аударған кісі ең алдымен Әзімхан Тишанұлы. Бұл кісінің аударған ең үлкен туындысы Үш патшалық қиссасы. Одан кейін Су бойында романының редакциясын қайтадан қарап шықты. Одан басқа да аудармалар болды. Негізгілері осы екі кітап. Ал енді Дәрділдебек Ақыштай бұл кісі 50-ші жылдар Шинжан институтын тауысқан екен. Ол кезде Шинжан институтында сабақтың бәрі тек кілең ұйғыр тілінде өтеді, Қытай тілінде өтілмейді. Бұл кісі менің білгенімде Қытай тілін өздігінен оқып үйренген. Сол жол арқылы жетіліп, бұл кісі Лушин шығармаларының денін қазақшаға аударып шықты. Ішінде Бірен Саран, Меллатхан Әленұлы аударған, қалғанның көбі осы Әбділдебек Ақыштай ағамыздың қолынан шыққан. Бұл кісіде кейінде халық баспасында менің қарауымда қызмет істеп, Көк Жиек журналының жауапты редакторы болып жүріп пенсияға шықты. Қадірлі көзі тірі. Енді одан басқа аудармашылар өзімізбен замандас, мәселен Қалихан Қалиақбарұлы, Ақия Раданұлы, Хәкім Әкімжанұлы, Кәкеш Қайыржанұлы секілді үлкен шоғыры бар. Бұлар да кезінде өздерінің көркем аудармалары арқылы қазақ мәдениетінің, қазақ әдебиетінің көркеюіне шамалардан келгенше үлес қосқан. Жұрттың бәрі бұларды да біледі. Олардың кітаптарының аудармалары да қазір елдің қолында сақтаулы болу керек. Жаңағы классикалық еңбектер деп отырмыз ғой. Осылардың барлығы сол кісілердің кезінде аударылды. Одан кейін таң дәуіріндегі өлеңдер деген, иә? Ерте замандағы өлеңдер. Бұл кісілер қазіргі заман Қытай тілін ғана емес, ерте заман Қытай тілін де меңгерген болып тұр ғой. Бұл кісілер кезінде, мысалы, Әзімхан Тишанұлы кезінде Шинжанда ашылған тіл мектебі дейтін мектептен бір жыл ғана сауат ашқан екен. Тереңдеп оқымаған Қытай тілін. Сол сауатының арқасында ар жағын өзін іздене жүріп, Қытайдың бұрынғы әдеби тілді жақсы меңгеріпті. Сонымен барып бұл кісі кейін Қытайдың классикалық шығармаларын аудару жұмысына кірісті. Мұнда айта кететін бір нәрсе, 60-шы жылдардың басында қызметке жаңа шыққан кезімде мен тегіннен әдебиет әуестігім болғандығы үшін, өте-мөте өлеңге әуестігім болғандығым үшін бір топ өлең аударған. Бұл өлеңдері, аударған өлеңдерім таң дәуірінің өлеңдері еді. Бұның ішінде таң дәуіріндегі әйгілі ақындар Дуфудан, Либайдан бір топ өлең аударғам. Бұл өлеңдерімнің барлығы Шұғыла журналында жарияланған еді. 60-шы жылдардың басы, 62-63 жылдары кезінде. Кейін осы бертінде мен сол журналдарды тауып алып, қайтадан бір ақтарып көрдім. Ақтарып көріп сол аудармаларымды көрген уақытында ол кездегі балаң аударма оған ешқайсысында көңілім көншімеді. Көп нәрсе шала қалған екен де, сондықтан мен оны аудардым деп аударма да алғам жоқ, кітабыма да енгізгім жоқ. Ал кейін сол таң дәуірі өлеңдерінің көбін осы Әзімхан Тишанұлы аударды. Ол кісінің аудармасы өте жақсы жатық шықты. Мәселен, бір өлеңнің аудармасын бір екі жолын оқып қалғаным бар. Халқатай, сен ар жақта, мен бір жақта, сен күйеусіз, халқатай, сен ар жақта, мен бір жақта, сен күйеусіз, әйел жоқ, мен бейбақта дейтін жолдар бар. Нағыз қазақтың қара әйелінің қасиетімен қабысып жатыр. Бұл енді ұзақ ізденгендіктің
uzak talpınağanıktın beynesi koy. Yeah. O kısı keyin Kökjek jurnalında cevap direktörü olup kılmet istedi benim kolostumda. Bırak 93 yılı kayıtsı yok bitti. Ama onun gibi Kıtay'ın gana klasikalı garibiyetten de ağı su boyunda sonrasında mına... Şüphatçalık kısası. Kızıl Sarayçısı. Bu kitaplar 70 yılın başında sol gizdeki siyasi okunlarına karşı da uzarıldı. Yani bu su üstürt uzarıldı. Cengiz Yazı'nın başlayıp çıktı sol gizdeki siyasi okunlarına tekkesi için. Bugün bir tabada ümlastırılıp Kalaycan Osman, Kalyakan Kalyakbar, Hakim Hakimcan, Kakeş Kayırcan katarlı bir tabada mı o kitapların kodramasına yumulturuldu. Ben o gizde kök sözlüsünün aleyhine tüsüp ettim. Oğan arlasalığım yok. Al en tolengeyinge en digi bir klasikalık tuğundusu mı? Başka sapar. Bunu benim eskümde Kütün halk basmasında Besin deyken azamat audarıp zibesizim, bırak özüm körgüm yok. Bu klasikalık şarmaların jayı osunday. Menin özümdün enine gana körgüm audarmalarım, mına algıya koyup oturganımdan şimdi 10 tom. 10 tom bu 60, 60'ın şildi başlayan başlayıp 90 şildi sonu reyin jalgaskan. Mısal mınanın içinde Şalmet Tegizdi, ben 93 yılı, 87 yılı, Pekin'deki ortalık partiya mektebinde okup yatkanda oturup çıkkam. Boş vaktimde. Bu odurmaların barlığı tölde kizmetten sırtkı vaktinde orındaldı. Ütkene men kizmet jenegide başlığı jumısında jürüp, men tek odurmaşlıkpen, nemese sözlükpen gana aynalsam deyime bolmaydı koy. Jene kravat şaravaların barlığı men jelkimden basıp turganda men aldımen son orında umre. Son orında alık şart astında kalgan boş vaktimde, keşkü vaktimde. Mana 10 tomun bir sonu tuğundusu. Olgan emes. Ana özünün kolundagı kök sözlükten başka 5 sözlük. Bunun bär meni kizmetin sırtındagı tuğundum. Tüül kizmetin sırtında. Tek algaş kök sözlükte gana 5 yılga jok. Kündüzünde kizmet waktında istediğinde kalgandarın barlığı tügöldöy. Kizmetten sırtka istedim. Жаңағы айтқан кісілердің барлығы, сол аудармашылардың барлығы өзіңіз айтқандай керемет әдеби аударма жасады, иә? Әсіресе үш патшалық қиссасы сол неше том? Үш патшалық қиссасы 4 том болды ғой деймін, 4 том. Сондағы жырларды кәдімгі оқыған кісі қазақ батырлар жырын оқып отырғандай сүйсінеді екен. Енді бұған тек қана Аудармашылык биликтилик гана кажет эмес, өзүңүз айткандай, әдебиетке әуестік керек чыгар, э? Ол энди сол өлеңдердин мәтиндерин толук түшүнө отуруп, сондай ак ол мәтиндерди онун оюн, онун көркөмдүк деңгээлинин барлыгын казактын байыргы поэзиясы менен сайкестирип отургой. Kazak'tan bayırgı poeziyasında kalimge Karatau'dan bastan Koşkele dedin ırgağına sürüp, aparıp, audırganın geyim bu kalıkka Kazak'tan özünün karalöngü siyahtı bilinip otur. Sonun üstünde kalıktı kesinde sakta alıp olup otur. Şimdi audırma bitkenin barlığı ütüp eski kalay vermeydi, ötümeli ölüm. Üçkene her kalıktan ölümünün özündük kasiyeti var, özündük cüyesi, cüzgöt var, bölük bölük yoksamaydı. Yani sonu Сол дәрежеге жетіп аудару, сол көп ізденудің, көп талпынудың, көп оқудың нәтижесі. Мен жаңа мен ана айтып кеттім, мен оқығанда жаңа кеңес замандағы Рафак секілді деп айтып кеттім ғой. Менің оқуым жалпы деңгейі тек техникум ғана. Техникумды орталық мектеп бітіргеннен кейін мен тағы да 3 жыл оқығанмын. Техникум дәрежелі ғана куәлігім бар. Кейбірлер секілді 15 жыл, 14 жыл оқығамын жоқ. Бірақ бұндағы айтайын дегенім әңгіме оқуда емес, тоқуда екен. Құдай тағала бермеген табиғи талантты қаншалықты оқығаныңмен, қаншалықты жаттағаныңмен ол қонбай екенді. Мектепте соншама үздік оқығаныңмен сол үздік нәтижең іс жүзінде мектептің партасында қала береді екен. Қоғамға шыққанда Ол ешқандай ұралатқаралымы жоқ болып кетті, ғайып болған дүние. Ондайлардың да мен талайын көріп жүрдім. Сонда бұл іздеу,
talpını zeytteu. Bir gılmi adam için, okumuş adam için bu mängilik şarva, mängilik jimiz. Tanımsız jalgası bir etkin kibil devis etkimin. Karab otursak, sizlerden barlıktarınız kujat tilindegi sayasi audarmalarda da, gılmi stildegi zeytteulerde de, jañağı klassikalık audarmalarda, adibi tilmende jattık jetkizdiñizder. Sonda bir audarmaşı üçin bul degen öte ülken şarwa koy. Ol endi menin ana audarmalarım dokuğandar keyin misal mına Şalmen Teñiz okuğanda okurmanlar aytti ma bul amerikandak birow jazıp otırgan çıkarma emes. Kazaktın özünün bir kart jazıçısının jazgan tuwindisi sekildi dep aytti mağan okurmandardın keybirow. Öykeni men bunu öte kazakı audardım. Menin ustangan yolum audarmada. Öyle audarma emes, mağınalık audarma. Öyle audarma, ol kedir budur, kıyık şoykı, söylemleri kedi tüsünüksüz atavalarda da şırma jatı bolıp bilet. Olay emes, ol kılmı audarma jatı uşun, mağınalık audarma jatı uşun. Al en ol audarmağı jeti uşun, ol dengeki jeti uşun, jayağı aytkanın bay, köp oku, köp izdenu, köp talpını uşun. Men ortala mektedir nashara okuğamın. Ortalı mektep erin bitirip çıkamın. Ol gezi 5'lik cüyemin nömür koydat. Men sol 3 degen nömürden asım çıkılıp yürüdüm. Öz bitirdim. Sonda men niye bitirdim? Ol gezi kino kona yok, tiyatr kona yok, televizyonlar yok, oyun sağı orında yok. Sonda men ne işe isteyim? Kitap. Kitap, kitap. Keyingi bir mälimde eseptirdi. 40'ıncı yıllardın sonundan 60'ıncı yıllardın basına deyin aralıkta sol кездеги кеңес одагынан казак уйгур тилинде Шинжаңга 2,5 миллион китап журнал енгизилген экен. Сонда мен толда окудум, толда кортулам экен кичкентей гана китапканасы бар. Сол китапканасында жа китаптар толуп турат. Менин битиретин чарбам неме? Китап, китап. Әуезовту, Мүсреповту, Мухановту, Гавиденди сол кездеги аман жолоптун өлөңдөрүн маселен мен баарды сол орто мектептин кушагында жүргөндө окуганмын. Ол кезде мен ал аудармашы болом, сөздүкчү болом, калым болом деген ой мен эмес. Аңгимеси мен окуясына гана кызык окуй беретимин. Бирок гажаптын гажабы кейин мен аудармашы болгонда, редактор болгонда өтө-мөтө сөздүк жасаган кездеримде кайрайын калганым мен сол оқыған кітаптарымнан алған әсерім, миымда қалған дүниелер, сөздер, сөйлемдер, әуелесі мақал-мәтелдер сыртылдап шыға береді. Компьютерге жазып қойған секілді, соны қайран қалдым. Сонда мен табиғи түрде, өзімнің еркімнен тысқары түрде, сол болашақтағы мамандығыма дайындап жатқан сияқтымын. Мына кейінгі сөздіктер емесінде түгел осындай болды. Мен сол кезде мына менің қол астымда көп қазақтар жұмыс істеді. Редакция барысында кейбір мәселелерге жолыққан жер аты, кісі аттары, жер сөзінің аттары, ғалымдардың аттары, немесе орыстардың жазушылардың аттары таба алмай сандалып келді менің алдыма. Келіп, нәке, мынаны сіз білесіз бе? Ол Бәленбай, мынау Лермонтов, мынау Пушкин, мынау Лев Толстой, мынау Алексей Толстой айтты. Нәке, сіз осының бәрін қайдан білесіз дейді. О нәкең оны қайда білші? Нәкең соның бірін кітаптан алып қалған. Соның бәрі мида қала береді екен. Соның арқасында мен оқуым нәшер болса да, кейін білгенім тоқуым олаң болды. Сол тоқуымның нәтижесінде осы нәтижелерге қол жетті. Иә, өзіңіз айтып отырсыз, сіз осының бәріне қоса жаңағы редакторлықты да, редакторлықтың өзі оңай шаруа емес, иә? Başlık kısmetti de kosa atkardınız. Sodan da bolar, siz Şinjan ülkesinin 2 merti tağdaulı mamanı, profesör, körnekti enbek sınırgen, memleket dereceli maman atağın, jene Kıtay kazaklar işinen, Kıtay memleket kengesinin ardınayı stipendiyasını alğan sanaulı kazaklarının biri siz, ye? Japı, osu salada jürüp, siz jurnallarga da bas redaktor boldunuz, ye? Жаңағы оқырман өресі бар, тіл және аударма бар. Бұл салада сол кездегі
kızmet babına baylanıştı. Men Şinjan Kalk Paspası'ndan Kazak tilinde çıkartın 4 jurnalın çıkartın ölkü dereceli 4 jurnalın basır edektör müdesini kosum çatkardım. Şalgın jurnalı. Şalgın jurnalında tek kana Kazak Ağız Adeviyet'in tundları basılat, zerttiliydi, jariyedet, jinaktalat. Bu 80-ci yıldan bastap 90-ci yıldan bastap 10 yıl boyu bizim Kalk Paspası'na çıkıp durdu. Alğaşkı sanı 35 bin nüskanın çıktı. Bu Şinjan'da çıkan jurnal atavlı'nın meyli Kıtay tilindegi boldı, Yoru tilinde boldı. Bärin basıp tüsüp birinci dereceli oyunga çıktı. 35 bin nüskanın çıktı. Şalgın jurnalı. Todan keyin Okırman Üresi. Odan keyin Kökjiyek. Kökjiyek jurnalında tek kana dünyajı edebiyatının tağdağılı tuğdular gana basıladı. Sonra son, bir mezet tül jene avdırma deyitin jurnalında bas redaktör milletin benim oyunda oldu. O 4 jurnalın bär, bizim Kalk Paspası'ndan çıkıp oturdu. Kadirde olsun, ekeu saktalıp biledi. Kökjiyek, Okırman Üresi. Şalgın jurnalın keyin Ауда дебет қоғамы өткізіп алып кетті. Тіл және аударманы тіл жазу комитеті өткізіп алды. Қалған екеуі ғана Халық Баспасының меншігінде. Қазір шығып жатыр ма, шықпай жатыр ма, оны білмеймін. Мен кеткенше бар болады. Сіз өзіңіз Халық Баспасында ұзақ жыл жұмыс істедіңіз ғой. Енді сол жерге жұмысқа кіріп, басшылық қызметке дейін е. Сонда Халық Баспасының кішкене тарихына қандай кітаптар шығарды? Кітап қорына ол баспаның шығарған. Аз кем тоқталайықшы. Бұл туралы мен 2001 жылы Шинжан Халық Баспасының 50 жылдығында 50 жылдың егей табыстары деген атпен ұзақ мақала жазғым. Бұл мақалам сол 2001 жылғы Наурыз айының 15-ші күні, яғни Шинжан Халық Баспасының құрылғанына 50 жыл толған күні Шинжан газетінің бір жарым бетіне толық нұсқасымен басылып шықты. Сол мақалада мен сол 50 жылдан бері Шинжан Халық Баспасында қазақ тілінде қандай кітаптар шықты, қандай журналдар шықты, оның қайсы қай дәрежеде болды деп төлді егжей тегжейлі атын атап түсін түстеп отырып есеп берген болды. Ол мына әредік әлеміштер кітабының ішінде тұр. Мәселен, сол кезде енді Шинжан Халық Баспасында бұның көркею дәуірі мәдениет сортын көрісі аяқтағаннан кейін болды. Оны айтып кеттім ғой, оның алдында кітаптың 95% аударма болатын және жұқа жұқа пышақтың қырындай ғана ұсақ кітаптар шығатын. Мәдениет сортын көрісі аяқтағаннан кейін Дэн Шаопин билік басына келгеннен кейін келісіне айналды. 95% аударма кітап журналдың орнын 95% қазақ тіліндегі кітап журналдары басты. Мысалы, Шинжан Халық Баспасында Шинжан қазақтарының алғашқы романы аталатын Арман асуында Жақып Мырзаханұлының осы 70-ші жылдардың соңында Шинжан Халық Баспасынан басылып шықты. Жұмабай Білалының Жондағы жорықтар дейтін романында сол кезде Шинжан Халық Баспасынан басылды. Сонда менің кейін есептегенімде, мен басшылық орнында тұрған сол жылдары Шинжандағы қазақ жазушыларының 30-ға жуық романы менің алдымнан өтті. Өйткені мен бас редактор ретінде соңғы рет бекітуім керек қой. Соңғы рет менің бекітуім арқылы баспаға жолданып қалың оқырманның арасына барды. Бұлар мыңдаған тиражерменен таралды. 30-ға жуық романның өзінен. Одан басқа сол кезде мәдениеттен көрсінен кейін ақындардың жеке-жеке топтамалары бірінен кейін бір, бірінен кейін бір шығып отырды. Сондай ақ мен 90-шы жылы әлі есімде Алтайға жұмыспен барып халық ақындарының шығармаларын ұйымдастырдым. Халық ақындарының шығармаларын шығару керек пе? Ең алдыменен Құрманбек дейтін қазының үйіне барып шіңгілде, үйінде қонып жатып, жоспарын жасап, міндетін беріп кетті. Сонда Шинжан Халық Баспасынан шыққан ақындар айтысы деген кітаптың бірінші томы Құрманбектің айтыстары. Екінші томы сол жол барып қайтып Жамалқанның айтыстар
жинагы. Үшінші томы Бердіқанның айтыстар жинагы. Төртінші томы қадыр Алматыда жүрген Қайрат дейтін ақынның жинагы. Осылардың бәрін мен өзім ұйымдастырып, өзім үстінен оқып, кейбіреуіне мәселен Қайраттың жекпе-жектегі жинағына едәуір ұзақ алғысыз жазып отырып. Қайрат Құлмұхамбетұлы ғой. Қайратын баспадан шығардым. Ол көрген сайын айтады мені нәке-нәке деп. 96 жылы танысқанбыз екеуміз Алтайда. Сол баспада әрдайым басшылық қызметінде болған кезде мен ұйымдастырған, мен жоспарлаған және редакциясын мен қарап алдымнан өткен мыңдаған кітап журналдардың ішіндегі қазір есімде қалған 50-лері ғана. Одан басқа толып жатырмын. Балалар кітаптары, ғылыми кітаптар, тарихи кітаптар, діни кітаптар. Оның бәрін ақтаратын болсаң неше жүз, неше жүзге кетіп барады. Оның бәрі мен есімде тұрғаны жоқ. Ал енді сол кітаптардың ішінде, мысалы солардың ішінде әйгілі қылмыс романында сол халық баспасынан шыққан. Неше томы шықты? 83 жылы. Неше томы шықты? Екі томын шығарып, үшінші томын түптеп өліп жатқанда қажығыма ұсталып кетіп 86 жылы. Үшінші том түптеп өлмей өртеліп кетті. Бірақ мен 30 нұсқасын түптетіп алып қалғанмын. Менің өзімде бір нұсқасы бар, бірақ ол Қытайда жатыр. Оның да сол редакциясын өзім қарап, өйткені мен бас редактордың орынбасарым ғой. Маған берілген құқық түйінді шығармаларды соңғы рет бекіту. Әрине бұл түйінді шығарма. Сол кезде Қажымардың бұл шығармасы туралы арыз жазып жатқан кез. Бірінші том басылып жатқан уақытында жоғарыдан бізге нұсқау түсті. Қажымардың осындай кітабы шықпақшы екен, арыз айтылып жатыр, осыны тексеріп көріңдер деп. 83 жылы. Сонымен мен Үрімжідегі бір топ жазушыны шақырып алып, бас Әуелхан Қалигүлінің аяғы Жақып Бірдақынға дейін Бәту Аппай шақырылып бір топ бар. Шақырып алып, кейін ашып, қолдарына бір-бір кітап ұстатып, алғашқы нұсқасын. Осы кітапты оқып, пікір айтасыздар. Оның әдеби құрылымы, әдеби көркемдігі, тілі, о жақ бұ жағы жөнінде ауыз ашпайсыз. Осы кітап партияға социализм бе, коммунизм бе қарсы кітап па емес пе? Осыған ғана жауап берсеңіздер болды. 10 күн уақыт. 10 күннен кейін қайттан шақырып алдым. Қайттан шақырып алып кеп, жа, не дейсіздер? Жоқ, ондай шаруа жоқ. Бұл партияға да социализм бе, коммунизм бе соқпайды. Ондай ештеңкесі жоқ. Деді, өйткені ол кітап 49 жылға дейін ғана жазылған. Компартия үкімет басына келген билік келіп билік құрған кезде қамтылмайды. Сонан соң докладты жазып қоя бердік. Ал сол күні менің есімде 1983 жылғы мамыр айының 23 күні. Сол кездегі партия орталық комитетінің бас хатшысы Хуяубан халық театрында қалың кадрын жинап алып баяндап жатқан болатын. Соны жаңағы ақын жазушылардың пікірі негізінде доклад жазып жолдағаннан кейін үгіт бөлім болды. Тарата бердеді. 25 мың нұсқамен басылды алғашында. Жетпей қалып, оның артынан 15 мың нұсқаны қайта басып, қылмыс романы 40 мың нұсқамен таралды. Ол кезде онда ол партия туралы, коммунизм туралы жұмыс жоқ. Ол бір жағы хуилу сипат дүние әсілі. Екінші томында солай болды. Ол да сол ізбен басылып шықты. Енді үшінші томында әбден басып болып түптеп өлтірген уақытында 86 жылдың соңында Қажығұмар Шәушекті шет елдің тыңшысыдеген атпен тұтқындалып кетті. Соныменен жоғарының бұйрығы бойынша дайындалып тұрған, басылып тұрған беттер түгел апарып қағаз заводына өткізіп жіберді. Былай болды. Мысалы енді. Солай осы романның ішіндегі біреу сол. Одан басқа мәселен Шайсұлтан Қыдырұлының үш томдық романы, Шәміс Құмарұлының романдары, повестері бәрі сол біздің халық баспасынан шықты. Өйткені халық баспасы бұл көп салалы әмбебап баспа еді. Ол әр қоғамдық қылымды, әр жаратылыс қылымды бірақ қамтиды. Үлкен баспа. Шынжандағы ең үлкен аға баспа болатын ғой. Сол кездегі үлкен-үлкен шығармалардың, кітаптардың барлығы сол халық баспасынан шығып отырды. Демек сіз сол кездегі Қытайдағы қазақ қаламгерлерінің сол өз заманында лап етіп қазірге дейін танымал болып жатқан жазушылардың бүкіл шығармаларын алдыңыздан өткізген болып тұрсыз ғой.
Осы Қазақстандағы жазушылардың да, ақындардың да еңбектері көп басылды, е? Біз де соларды оқып өстік қой. А, иә. Ол ана 60-шы жылдардың басынан бастап Кеңес одағы мен Қытай арасы бөлінді ғой. Сол кезден бастап мәдени байланыс үзіліп қалды. Шинжаң менен Қазақстан арасындағы мәдени байланыс тоқтап қалды. Мысалы, сол кезде 60-шы жылдың 50-шы жылдардың соңында менің ең соңғы оқыған кітабым бірі Жас қанат. Өлеңдер жинағы. Енді біреуі Жырға сапар. Осы екі кітапты оқып қалдым. Сонда Тұманбайдың, Қадырдың өлеңдері бар еді. Сонымен қабат Кемел Тоқаевтың президенттің әкесі. Бұл кісі барлау тақырыбының атасы ғой қазақ әдебиетінде. Осы кісінің әкесінің Көшкен үйдің жұрты қайда тасқын дейтін екі шығармасын оқығаным есімде қазақша. 60-шы жылдың басында. Одан кейін бұл тоқтап қалды. Сол тоқтағаннан мол тоқтап 85-ші жылдан кейін екі мемлекеттің арасы қайтадан түзеле бастағаннан бастап біз Қазақстан жазушыларының шығармаларын молынан бастық қой. Ол кезде молынан басатынымыз Қытай халықаралық авторлық қоғамына мүше емес. Мүше емес болғандық үшін ол әрқандай кітапты қаласы қайсы елдікі болсын шығарғысы келсе рұқсат сұрамай ештеңе демей шығара береді. Біз осыдан кең пайдаландық. Әуезовтің 4 томын шығардық. Мұрат Әуезов Пекинде елші болып тұрған кезінде мен алдында барып отырып әкесінің шығармаларын халық баспасынан шығару жөнінде рұқсат алғам. Мұрат Әуезовке барғам. Одан басқа Сәбиттің Мөлдір махаббаты, Балуан шолағы, халық баспадан. Балуан шолақты мен Сәбиттің музейіне кіріп, қызынан сұрап алып кеткем. Мөлдір махаббатты кейін бастық. Ғабит Мүсіреповтың жат қолын насы. Бұны сендер бүтін бала кездерді басылмаған. Ғабиден ештеңке басалмадық. Одан басқа ақындардан жазушылардан мәселен Шахановтың дәуір дастандары, Мұқағалидің өлеңдері. Осы кітаптар соның сыртында Қазақстанда шыққан үлкен-үлкен сөздіктер түгел төте жазуменен басуға ұйымдастырдым. Мысалы, қазақ тілі түсінбелі сөздің 10 томдығын сен көрдің бе, көрмедің бе? 10 том. Бәлкім сен көрмеген шығарсың. Араб жазуменен бастырып шығардым. Шинжан халық баспасынан. Сымет Кеңесбаевтың қазақ тілінің фразеологиялық сөздігін сол қалпынша араб жазуымен көшіріп бастырдым. Төте жазуға. Бұлар Шинжандағы қазақ әдебиетінің, қазақ мәдениетінің көркеюіне үлкен пайдасын тигізді. Сондай-ақ мен сөздіктер жасау барысында сол кездегі Қазақстанда шыққан қазақ совет энциклопедиясының 9 томын мына кітапта жазылған 9 томын бастан аяқ сапырып пайдаландым. Ол 9 томды маған Менхундегі Азаттық радиосында істейтін Қасен Оралтай жіберіп берген. Естуің бар ма Қасен Оралтайды? Кейін Қасен Оралтай менің үйімде қонақтар болды. 9 томын жіберіп берді маған. Мен ол кісіге ай сайын Шалғы журналын жіберіп отырдым. Мен кейінгі сөздіктерімді мен пайдаланғанда осы сөздіктерді бастан аяқ бірден әрбір ұясы бойынша, әрбір сөйі бойынша ақтарып шықтым ғой. Содан пайдаланып отырып, мына сөздіктерімнің дәлдігіне, дұрыстығына қол жеткізіп отырдым көп жағдайда. Осының барлығы сол мен халық баспасында басшылық қызметінде отырған 27 жылда орындалды. 89 жылы мен тұңғыш рет келдім Қазақстанға. Халық баспасынан үш кісі келіп, қоштасу болып, Қазақта мен келгем. Сонда біздің шақырған жазушы баспасының директоры Қалдарбек Найманбаев болатын. Ол кісіні сен көрмеген шығардың Қалдарбекті. Ол кісі ерте қайтыс болды. 10 күн тұрып қайтты Алматыда. Бәрімен танысып аралап, өлдіре кітап шығартатын болып, қол қойысып, бір Қытай, бір Ұйғыр, бір Қазақ үшеуміз келгенбіз. Сонда
Мамыр айының 22-си ме, 23-і ме екен. Мен теледидарда сөйледім. Алматыда. Сонда мен ойлаймын, сол кезде ілгері дегенде болып, Қытай үкіметінің ресми бекітуі бойынша қызмет бабымен келіп, Қазақстанның телеарнасында тұңғыш рет сөйлеген қазақ, бәлкім мен болуым керек, ақтарта бәлкім архивте бар шығар. Не 22-сінде 23-і. Осы екі күннің бірінде. Сөйлеп халық баспасының жағдайын, содан кейін Шинжандағы жалпы баспасөздің жағдайын таныстырып кеткенмін. 10 күн жүріп қайтқанбыз. Кейін енді ол аумалы төкпелі заман болды. Жазушы баспасы да тозып кетті. Енді қайда екен енді баспа, бар ма жоқ па білмеймін. Енді халық баспасының ұшан теңіз жұмысын көріп отырмыз. Жалпы Қытайда қазақ басылымдарын шығаратын бұдан басқа да баспалар болды, иә? Бейжіңде ұлттар баспасы болды. Сосын салалық баспалар болды, иә? Иә. Мына Шинжанда халық баспасы ең алғаш құрылған баспа, бірден бір, соның үшін аға баспа. Ал 90-шы жылдарға келген отырса, одан кейін құрылғаны Шинжан жастар баспасы, 56-шы жылы құрылған екен. Сол уақытта қатар құрылған Шинжан оқу-ағарту баспасы. Бәлене төңкерісіне дейін 33 баспа жұмыс істеген. Біз 33 баспаның арасында жүретін, біз кезек кетік, олар кітаптарын аударыстырып мәселемені. Оқу-ағарту баспасы оқулықтың өзінде Шекспирден, Мопассаннан шығармалар аударған. Шекспирдің анау Венеция саудагерінің жүзін аударған мысалы, оқулықта. Иә, Венеция саудагерін біз оқулықта оқыдық. Оқулықта мен, сол менің аудармам болады. Одан кейін ана Гиден Мопассаннан Евгений Крендеттен үзінді. Ол да оқулықта басылған. Сонда мәдениет төңкерісінен кейін біз баспалар молайды. 90-шы жылдары тіпті молайды. Бір кезде менің санауымда Шинжанда 12 баспа бар еді. 12 баспаның 12-сінде де ұлттық тілдерде кітап журнал шығатын. Ұйғыр, қазақ тілдерінің негізінен. Ана оңтүстікте, мысалы Қашқарда қызылту қырғыз баспасы болатын. 12 баспа. Бейжіңде орталық ұлттар баспасы. Осы баспалар ұзақ жылдар бойы 50-ші жылдан қазірге дейін қазақ мәдениетінің көркейту жолында жұмыс істеп келе жатты. Енді саяси баспалар, саяси аудармаларға деген көп қатынасқан. Мен мысалы ана сөздік көп жазып қойдым. Мал дойын шығармаларының 4 томына мен түгел қатынасқан. 4 томын бастан аяқ аударып редакция жұмысына қатынасқан. 2 жылдай уақытым соған кетті. 65-ші жылдан 67-ші жылға дейін аралықта мен ұлттар баспасында тұрдым негізінен. Сол жұмыстарға қатынасып жүрмін. Маузудың шығармалары арнайы тапсырмамен аударылды. Иә, оны арнайы тапсырмамен партия комитеті мен үкімет ұйымдастырады ғой. Қонақ үйге жатқызып, барлық жағдайын жасап отырып, бірақ қызмет ауыр болды. Соған қатынасты. Сонымен қабат, мен сол кезде 60-шы жылдардың басында мемлекет әнімен интернационалдың қазақша аудармасына қатынастым. Қазақстанда әнұран дейді ғой. Меніңше әнұран деген атау дұрыс емес. Бұл гимн деген сөздің барлығы ұран емес. Бұның ішінде ұран болып білетіні де бар. Бірақ көбі мадақ. Мәселен, әсем Америка дейді. Американың мемлекет гимні. Мили де я мили джен дейді. Мысалы, француздың Марсельезасы. Ол да мадақ. Отанның жерін мадақтаған. Анау Американың жерін мадақтаған. Сонда бұл ән ұран емес. Бұл мемлекет әні дұрыс. Дұрыс аудармасы солай дейсіз. Мадақтау да бар, ұран тастау да бар. Мысалы, Қытайдың мемлекет кемеді. Бұл ән ұран не? Аттан деп басталады. Алға, аттан, алға. Аттан құл болуды қаламағандар. Бұл ұран. Бірақ кемінің бәрі ұран емес. Мәселен, мен атау сөзінің жөнін айтып қалдым. Міне осы дұрыс емес мына атау. Міне менде әңгіме сол аудармаға қарай кетіп жатыр екен. Менің өзімде сіздің ханзуша қазақша сөздік. Бұл қарасам 2000-ші жылы баспадан шыққан нұсқасы екен. Соңғы басылуы. 100 сом шығар бағасы. Бағасы мен қол қоймай әрең. 100 сом 2000-ші жылы 8-ші рет басылуы деп тұр.
Міне, осы менің күні бүгінгі кәдеме жарап келе жатыр. Жалпы осы көк сөздік, найман көк деп аталып кеткен осы үлкен сөздік туралы сіздің ғұмырыңыздағы, осы өміріңіздегі ерекше орын алатын осы көк сөздіктің қашан қалай шыққаны туралы, неше рет басылып шықты, ең алғашында қанша сөзді қамтыды дегенді толғай берейінші. Жақсы тақырып. Бұл мен шындығын айтқан уақытында қытайша-қазақша сөздіктер кешенінің негізін құрған кісімін. Құймойындама дәрек осылай. Алғашында мен бұл жұмысқа андағы сенің қолындағы сөздікке өзімнің қалауым емес, басшылықтың ұйғарымы бойынша барғанмын. Өйткені мен ол кезде жай аудармашы едім. Сөздік жасау дейтін менің ойымда жоқ, бірақ менің қолымда сөздік бар еді. Нығмет Тінәліұлы Сауранбаевтың жалпы редакциясын басқаруымен 54-ші жылы баспадан шыққан 50 мың сөз қамтылған орысша қазақша көк сөздік бар болатын. Көк сөздік осындай. Бұнадан жоғалтаң. Сол менің қолымда бар еді. Содан кейін қазақ тілінде шыққан бірнеше терминологиялық сөздік бар еді. 60-шы жылдардың басында кейін тоқтап қалды. Мен сол өзімнің еркімнен тысқары осы жұмысқа бардым. Шегілген амал жоқ. Мен білмеймін, жай отырым, сөздік деген немене, қалай жасайды, баламаларын қалай береді, етістікті қалай баламалайды, зат есімді қалай баламалайды, мысалды қалай келтіреді. Одан түрдеген сауат жоқ қой, амал жоқ. Ендігі бірден бір әдіс бұл. Жасай жүріп, үйрену жүріп, жасау дейтін бастан кештеуге тура келді. Сонда мен бір топ адамды ұйымдастырып, үкіметтің ұйғарымын ожақтан жұртын шақырып, мен осы жұмысқа кірістім. Кіріскенде мен айғай шығаны емес, отырып алып, қалымдар, жойындар, өйтіндер, бүйтіндер дейді, олай емес. Нақты құрақты үшін біреу өзім болдым. Д әрпін, К әрпін, С әрпін түгілдей мен жасығам. Бұнда 23 әріптен құрады адамдағы. 23 әріптен күшеуін өзімде. Оның сыртында күнделікті жұмысқа қатысты адамдарға бөлген міндетке қатысты сөздер мен атауларды табылған күнде апарып түгелдей қолдарына беріп отырдым. Мысалы, сол кезде қазақстанда шыққан терминологиялық сөздіктің медицина бөлігі мен анатомия бөлігі осындай қалыңдығы. Орысша арқылы қуып отырып, түгелдей енгізіп жібердім осы сөзді. Бар. Анатомиялық атаулар, сүйек, дене мүшелерінің атаулары бәрі бар осында ішінде. Бірақ енгізіп жібердім. Оны алдымен тауып шықтың ғана құрастырушыларға таратып берді бой. Мынаған қос, мынаған қос, мынаған қос деп апарып енгізіп. Сонымен мен бұл сөздікті бастан аяқ 5 жылға жуық қызмет істедім. Ал енді құрастырғанда мен тек мен ғана бастан аяқ 5 жылға жуық түсінбей жұмыс істедім. Бірақ қалған адамдар кейбіреуі 3 ай, 4 ай, кейбіреуі 1 жыл, кейбіреуі жарты жыл. Өйткені бұлар халық баспасының штаттық қызметкерлер емес. Мекемесі қызмет асығыс болған уақытында шақырып алып кетеді. Бәленбай уақытына енді қайта келеді. Оның орнына басқа кісі тептестіру. Ол білеміз өзіктігі немене. Ал сол ана шақырған адамдардың өзі де сол мен сияқты ол кезде сөзін жасау дегеннен сауат жоқ халық болады. Амал жоқ. Демек әр қилы, әр деңгейлі білім дәрежесі алуан-алуан адамдар осы сөздікті құрастыруға қатынасты. Қатынасқанда әрбіреуінің қосқан үлесі, әрбіреуінің ұстайтын салмағы, әрбіреуінің жұмысының сапасы бөлек-бөлек болды. Сонда барлық салмақ ақырында маған түсті. Бұл түгелдей сөздік жүйесіне салу, грамматикалық жүйеге келтіру, атауларды арнаға салу, қылаяғы емлесіне дейін түзеу тек қана менің мойнымда болды. Сондай ақ редакция жұмысында мен қызыл қаламды қолыма ұстап отырып өзім жүргіздім. Менің басымда үлкен бастық бар еді. Бірақ ол білмейді қытайшанында, қазақшанында. Білетін өзім ғана қызыл қаламды ұстап отырып, редакция жұмысын өзім жүргіздім. Сондай ақ күндіз редакция қаралып болған мәтіндерді кешті үйіме апарып, тумбочканың үстінде қарайтынмын. Өйткені екі балам оқуға түскен, үйдегі жалғыз ұлым екі шығын екеуі отырған уақытында маған орын жоқ қой. Түнімен қарап алып келемін, ертеңінде көшімешіге беремін. Кейін Бейжіңде 10 ай тұрдым тізілу барысында. 10 ай тұрып, бастан ақыр қайтадан қарап, 17 мың парақ.
17 мың парақ мәтінді бастан аяқ қайта қарадым. Өйткені әліппелі тәртіп ауысып кетті көшіру кезінде. Сөйтсем бұндай үш жазулы тілді көшірудің өзі үлкен ғылым екен, оны біз білмейміз. Ал көшірмешілер де оны білмейді. Біреу олай көшірген, бұлай көшірген. 17 мың парақты бастан аяқ қайта қарап шықтым. Тағы бір рет сүзіп, редакциялап. Ең ақырында соңғы нұсқасын оқып, осы нұсқасы бойынша басылсын деп қол қойған кісі де менмін. Мысалы, мен кейде қате кеткен сөздерді түзету үшін баспаханаға барып, жұмысшыларды айтып, бүйтіп, көндіріп, әрбіреуінің салмағы, андағының әрбіреуінің әр бетінің салмағы 8 келі шығады. Тізілген қорғасын бет. 8 келі андағының күйінші. Соған көтеріп, ақтарып, беттерді былай алып тастап, апарып қосатынды қосып, жөндейтін жөндеп, қайтадан жіп беріп жүрдім. Міне осының барлығын көздерімен көрген, ес құлақтарымен естіген, қасымда жүрген демесе қоғамда жүрген халық кейін көк сөздік шыққанын кейін, менің еркімнен шығармын. Сын Найманның көк сөздігі, Найманның көк сөздік деп атап кетті. Оны ешқайсысына мен оларға сендер осылай деп атаңдар деп жазып берген емес. Бұл сөздіктің жай осылай. Кейін бұл сөздік мына жаңа жазумен басылған ғой. 79-шы жылы басылды, ең алғаш. 79-шы жылы басылды. Ол кезде қанша сөзді қамтып еді? Да. Ол кезде қанша сөзді қамтып еді? А, дұрыс. Ол кезде бұл сөздікке 65 мың сөз қамтылды. 65 мың сөз қамтылды Қытайдың. Ал біз негіз еткен сол кездегі қазіргі заман Қытай тілінің сөздігі сынақ нұсқасында 52 мың сөз бар екен. 52 мың сөз бар жоқ. Сол заманда ұйғырлардың өзі бұндай деңгейде? Жоқ. Ұйғырлардікі 47 мың сөз қамтыған. Сонда біз өзіміз негіз еткен қытайша сөздіктен 52 мың болса анау 65 15 мың 15 мың артық. Ал ұйғырдың қытайша ұйғырша сөздігінен 18 мың артық. Сөз қосып шығардық қой. Соның үшін кейін қазақ тілін білетін кейбір ұйғыр аудармашылар осы сөздіктен байланды. Өйткені олардың сөздігі мұндай болан емес болатын. Көк сөздік алға. Соны бұл енді көк сөздік мұндай екі ада 100 сом деп отырсың ғой. Бұл соңғы басылғанына мен қол қоймай қойған. 100 сом деген қазақ үшін ауыр болады. Қымбат болып кетеді. Қымбат болып кетеді. 100 сом қоймаңдар. Ол алға шыққан уақыт 7 сом 40 тиын болады. 7 сом 40 тиын. Жұқа қағазбен басылған. Қағаз жұқа еді андағынан сәл адағын жарымын яғын жұқа қағып, оны ұстасаң өлі, қолымен жалап ұстаса келі жұқ, қолың жабысық болады. Жерсен құрық дейін тұрдың өсе, өсе, өсе көт, сегір рет басылған ақырында жүрсен қойымызды басып келі жігіттер. Мен айтып, болбайды, бізді қазақ қалқының саты болып қуаты бұған жетпейді, о болып болады. Төмі дөтіндерді мен ол кезеңдегі ақша дегені қиын болып тұрған кезі ақшаны қалай табамызды болмай қолы мақұл деп, соңғы рет жүрсен қол қойып берді. Сонда 8 рет басылды, иә? 8 рет басылды. А, соңғы рет неше сөз қамтылып шықты? Ең соңғы ретінде? Сол баяғыдан қалып 65 қой. А, 65 мың. 65, иә. Кейін бұны өзіңіз әлі де толықтырып жатырсыз. Кейін жасылған бір үлкен сөздік қой. А, бұдан кейін 2006 жылы бұл үлкен сөздік өзгеріп шықты, иә? Бұл анағының үлкені ғой. Бұл 120 мың сөз. Үлкен сөздік. Бұл 120 мың сөз қамтып отыр ғой. Екі есесіндей. Иә. Бірет. Бұның барлығын да мен түгелі бұның барлығын мен қызмет сыртында істеп отырмын. Бұл өйткені ол кезде мен жаңағы фузыңбен міндетін атқаруым керек. Соны барлық жұмыстарды атқарып болғаннан кейін соның әрі дегенде жүргізіп отырдым. Әсілі бұл тоқтап қалуға тиіс. Өйткені бұны арнайы бір комиссия істеу керек. Мен бір комиссия істейтін жұмысты жеке бір өзіңіз ешкінің дауын ботал жегі сатып алып өзім арқалап отырмын ғой. Ондағы мақсат еттеп жүре берсін. Ол халық баспасы байып қалтасына ақша түсіп бұған арнайы комиссия ұйымдастырғанша қай заман кім біледі. Сондықтан бір күн болса да міндетімді өтейін, халықтың алдындағы парызымды қадағалайын деп мен қызметтік әредігінде жаңағы қалың жұмыстың арасында жүргізіп отырмын ғой. Соны 2000 жылы мен мекеменің қасына көшіп келдім. Сол күннен бастап 2000 жыл, 2001 жыл, 2003 жыл, 2003 жыл басына дейін әр күні түнде кеңседі осы. Осы сөздікті істейді. Демек соңғы 60 неше мың
сөзді өзіңіз, жағыз өзіңіз қосып отырсыз ғой бұған. Мына үлкен сөзді қосылған кеңістің үштен бір бөлігін редакция басында өзім қосып шықтым. Өйткені бұл кезде заман өзгерген, көп деген сөздер шығып кетті, ана мен жазып қоямын, 10 мың сөз шығыпты Қытайда сол кезде. Жаңадан жазылған соның барлығын, оның сыртында бұрын ен деген ғылыми атаулардың барлығын енгізіп, мына сөздіктерді 120 мың сөздің үштен бір бөлігін мен сол редакция барысында қосып шықтым. Әсілі менмін деді, редакция жасауға не еді. 80 мың сөзбен тоқтаймын деп жасаған жоспар. Бірақ ананың барлығы көрініп тұрғаннан кейін мен тастап кету қиын болды. Өйткені қоғам бұл өмірге күнделікті керек балаларға, сендерге керек еді. Қосып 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 үштен бір бөлігін сол редакция барысында қосып шықтым. Ал бұны менен басқа ешкім оны қараған да жоқ, араласқан да жоқ. Тек бір топ адам бір бөлім сөздерді қосып шықты. Олар және жаңағы айтқандай әркім әртүрлі, біреу олай шимайлайды, біреу бүт шимайлайды. Оның бәрін жөндеп шыққан тағы мен өзім. Сонда мен осы сөздіктерді көтеріп алдым ғой. Дау. Енді мынау ана алып келген сөздігім мынау алтыншы сөздік. Мынауны 13 рет өңдедім мынаны мен. 16 жылдан бері қарай 13 рет өңдедім. 13 рет. 13 рет. Қазір әлі де шұқшиып отырмын. Ал енді бір қызығы бұның сыртында менің 5-ші мына ханға стадион мен дастадион бұл менің бас құрастырушылығымда шыққан сөздіктер. Орысша главный составитель дейді. Ал енді ана үшеуі қытайша қазақша идиомдар сөздігі, қытайша қазақша қысқаша сөздік, қытайша қазақша сөздіктер идиомдар балама үшеуі бұлар менің төл туындым. Ешкімнің қатысы жоқ. Өзімнің төл туынды. Енді қызық болғанда менің сол төл туындымның 5-ші сөздігім жаңағы қытайша қазақша идиомдар баламасы былтыр Үрімжідегі жастар өрендер баспасына басылып шықты. Кітаптың ана думанда бар ғой деймін. Мұқабасын жіберді бұлар маған. Міне шықты аға деп. Бәлен мәжіл басылып. Әсілі мен оның 930 бетінің корректив нұсқасын оқып кеткем. Ол 16 формат. 16 пішімдік 1200 бет. 1200 бет. Қытайдың 17 мыңнан астам идиомы қамтылған. Сол басылып шықты. Бірақ кітап қолыма түскен жоқ. Тек сүретін ғана көрдім. Алдында олар қаламақысы берді. Ол менің 5-ші сөздігім. Ал мына дастадион, мына қайта өңдегені мынау. Үлкен сөздік. Даярлығым бұл 6-шысы. Бұл 6-шысы. Ендеше мен ойлаймын. Қазақстанда сондай қалың академиктер бар, ғалымдар бар, профессорлар бар. Бір өзі 6 сөздік жасаған және оның көбін қызметтен сырт уақытында жасаған академик, ғалым, профессор нешеу екен? Жоқтың қасы шығар. Жоқтың қасы шығар. Жоқтың қасы жоқ. Ең үлкені алғашқысы орысша қазақша сөйлеп Сауранбаев. Одан кейін үлкеннің бірі Кеңесбаев. Оны жаңа айттым ғой, ол кісінің мен көргендегі ең үлкен еңбегі қазақ тілінің фразеологиялық сөздігі. Сонан соң ол кісі қазақ тілі сөздігінің бас редакторы. Мұхамеджан Қаратаев қазақ совет энциклопедиясының бас редакторы. Редактор, бірақ автор емес. Автор бір дүние, редактор бір дүние өзің білесің. Автор деген жазушы шығарушы, редактор деген саралаушы. Автордың жазған шығармасын көріп, ол сол сөзді түзеп, жөндеп, дәлдікке, дұрыстыққа қарай бастайтын мамандық бұл бөлек. Бірақ ол ешқашан да шығармашы емес, ұқсамайды бөлек-бөлек. Ал мынау көк сөздік мендегі 2000 жыл шыққан. Ең әуе бастамасап латын қарпымен шықты, иә? Не үшін латын қарпын таңдадыңыздар? Жаңағы баспадан шығуына қолайлы болу үшін ба? Ол 57-ші жылы, 1957-ші жылы ұйғыр қазақ жазуларын араб тіліндегі славян жазуына көшіру жөнінде ұйғарып жасады екен Шинжаңда. Кеңес одағы мен Қытайдың досы болып тұрған кезінде 57-ші жылы осы екі жазуды славян жазуына көшіру ұйғарылыпты. Сол жөнінде Құлжа қаласында үлкен бір кеңес болған екен. Бірақ 58-ші жылға келген уақытында бұл саясат өзгеріп, жаңағы кеңесе қатысқандардың барлығы
kulçular deyip tanılıp, yani bu yazıgı Slavyan yazıgı emes, Latin yazıgına köşürü yukarılıptı. Latin yazıgına köşürü yukarılıp, sol yazıgının jobasını jasaytın, yani onu atkaratın, yazıgı özgördü, komitetliğe komitet kurduptı. Bizim okuşu kezimiz. 58-ci yıl kurduptı. Bu komitet betinge deyin jasadı. O komitet sol Latin yazıgı boyunca, eki ulttın yazıgının jobasını jasaptın. 60-ci yıldan bastap atkara bastıqan. Bizim okuşu kezimizde, biz son bayanlamasını tıkındağımız. Jaŋa jazu degen nemede qalay bolar dep bayanlamasın tinglaganim esimde 60-nji yildin Nawruz ayında. Ken men qizmetke chiqqanda 62-nji yildan bastap resmi osu jaŋa jazu kitap chiqara bastadık. Bul jaŋa jazu 83-nji yilga deyin qoldanıldı. 40 yildin aldında toqtatıldı. Öykeni sol kezdegi eŋ aldı mene sol kezdegi başçı bolup turgan adamlardın özü Uyghur bolup Qazaq bolup Savat aşa almay, jazıp bergen dokladı okuya almay, ne jaza almay jaŋa jazu da. Kinalgandan keyin bular jogoruga aytıp jaŋa jazuuŋuz töte jazu koy. Jaŋa jazu. A, latin ba? Latin jazu. Latin jazu 83-nji yılı koldanıldan toktatıldı. Odan keyin bırak soğan karamasın latin men şıga berdi ya bul sözdük 2000-nji yılga deyin. Ya, todan keyinkisi kaytadan arab jazuuna köçtük. Mınau soŋgulary töte jazu da şıgıp otur. Ya. Ya. Hazır bir sıraq sırağım gibi otur. Onun negizi әңгіменің басында қоюым керек еді. Сіздің атыңыз Қытайдағы қазақ қаламгерлерінен есім сойыңыз өзгеше, е? Сынайман. Сол атпен әлі күнге келе жатырсыз. Соңғы кітабыңыз да солай шыққан. Жалпы бұл сіздің бүркеншік атыңыз ба? Бұл 70-ші жылдан бастап қолданылған бүркеншік атым, яғни қалам атым. Менің ана толық атым, ана азан шақырып қойған атым, мында бас жағында өзің айтқандай Найман Қазы. Найман Қазы Сапанұлы. Мен сол Найман Қазы деген атпен келіп қызметке қатынасқан. Кейін баған айтып кеттім ғой, Жы Нариман дейтін үлкен ағамыз болған. Жабағытай Нариманұлы. Жабағытай Нариман. Жы Нариман деген кісі. Бұл кісі әйгілі аудармашы әрі баспагер. Жы дегені Жабағытай қысқартылған. Соған қызметке шығып білемей өткеннен кейін мен ойлаймын ғой енді. Найман Қазы дегенде, Найман дегенде бір ұлы халықтың аты. Найман деген Найман хандығы болған тарихтаны 13-ші ғасырға белгілі. Бір жағы Найман болса, енді бір жағы Қазы болса, бұл екі атты, екі қасиетті атты барлығын бірге көтеріп жүрмеген қиын болатын шығар бәлкім олар да осы. Ақшам дайын деп Қазыны алып тастап, Найман деген аты қолданды. Сы Найман, яғни Жабағытай ұлы Найман деген секілді сол ағамызға еліктеп, Сапанұлы Найман деп 76-шы жылы мен Арайыл Аспан роман шыққаннан бастап қолданған қалам атым бүркеншік атым. Найман деген мен сіздің руыңыз екен дедім. Иә, қазіргі дейін сол қолданып келе жатырмыз дейді. Жалпы енді осы салада ұзақ жыл еңбек еткен тіл ғалымысыз. Қытайда атау терминдерді бірізділендіру, мынау бұқаралық ақпарат құралдары тілін бақылау қалай жүзеге асушы еді? Ол Қытайда жаңағы айтылған әлгі жазу өзгерту комитеті өзінің тарихи міндетін өзгертіп таратылғаннан кейін тіл жазу комитеті деген комитет құрылған үкіметтің қарауында. Бұның бір міндеті аз ұлт тілдеріндегі атаулар мен сөздерді ауық-ауық талқылап жаңа шыққан атауларды сөздерді арнаға түсіріп бірге салып ақпарат баспасөз және баспа орындарында таратып отыру. Сондай ақ олардың солай атқарылуын талап ету міндеті жүктелген болады. Шинжаңда атауларды осы комитеттің атаулар алқасы дейтін алқасы бекітеді, иә? Талқылап қатысты мамандарды жинап алып бекітеді. Оған мен талай қатысқанмын. Содан кейін құжат ретінде үкіметтің атынан түсіреді. Сондықтан да ол жерде атаулар негізінен бірізді. Әрине оның барлығы толық дәл болып кетсе бақ оқиын. Негізінен балық жоқ еді атауларда. Сол бойынша атқаратын газеттер, журналдар, кітаптар басылымдардың барлығы кейбіреуіне пікір болған күннің өзінде сол жоғарын бойынша атқарып, оқырман алдында сол атаулар түсінікті қалпыменен, ұғынықты түрмен баратын. Ал енді мен мына Қазақстанда көріп отырмын, кезінде Қазақстанда терминология комитеті деген комитет болған. Терминология комиссиясы ғой деймін.
Aldımın o atın özü katı. Atolar alkası bunun adı Kazakça. Terminologiya komisyastikin de altında ö degen jalgodan baska stiker çıkı iki öde jatın tülü oy. Al Kıtay tülünde bul. Mengsi şuyu. Mengsi degen esim, zat esim. Şuyu degen gılbi atolar. Jekmesin iki öde atau. Atau deyip kona atay. Al adır men körüp oturum. Hükümet degen sözün özü. Aslında gana hükümet деп айтылат хабарларда. Hükümet отырысы өтті. Әлихан Смайлов hükümet отырысын билеп. Қалған жерде әкімшілік, әкімдік, әкімет деп шатып жүр. Бір атау. Барлығы hükümet дейді. Бір үстінде hükümet деген ғана сөз. Оны қайда қашасың? Араб тілінің енгенімен 14 ғасырдан бері араб тілінен біздің тілімізге еніп орнығып алған атау қаншама? Халықтың тілінен beri gerek koy. Ana orna ananın ardına salı gerek koy. Oblastik hükümet, ölkölük hükümet, avdanlık hükümet, kalalık hükümet. Al odan keyingi birovi men aytdim. Ulk ben memleket sözü ağızıp ketken Kazakstan'da. Ulk. Ulk ülken mi, memleket ülken mi? Memleket ülken arine. Arine memleket ülken. 45-ci yılı kurulgan Lenhova birken ulktar ümü dep alıp ketti künün günge deyin. Bu ulktardın uyumu emes, memleketterdin uyumu. Я біз БМО деп оқыдық, бірлескен мемлекеттер ұйымы деп Қытайда. Ұлы кішілі ұлт бар. Ол жерде 2500-ден астам ұлттың өкілі отырған жоқ. 190 мемлекеттің ғана өкілі отыр. Ол біріккен мемлекеттер ұйымы. Әсіл ұлттық кітап қана. Әли Әбу Насыр әл-Фараби атындағы мемлекеттік өндірісі ұлттық емес. Ұлттық болса қайсы ұлттық? Байқамасаң әуел бұдан барып ұлттық наразылық, ұлттық кикілжің туы мүмкін. Bir ұлт дейді, қарабасын дейді. Bir ұлт, bir халық дейді. Қазақстан bir ұлт па? Олай емес қой. Мемлекет ұлттан жоғары тұрады. Бұл дүние жүзінде bir ұлттан ғана құралатын мемлекет жоқтың қасы. Көп ұлт. Ондай болса мемлекет өзінің орнына тұру керек. Ол национал мен национал деген сөзді ұлт мемлекет халық дейтін үш түрлі мағынасы бар. Оның бәрін ақтарып теңгеріп отырмыз ғой. Осыны әзіргі күні бүгінге дейін ойлаған біреу жоқ. Екі күннің бірінде ұлттық банк дейді. Ұлттық банк, ұлттық университет, ұлттық қауіпсіздік комитеті. Ұлттық қауіпсіздік комитеті қайсы ұлттың қауіпсіздік комитеті? Қазақтың ба, ұйғырдың ба, орыстың ба? Олай ма? Ол мемлекеттік қауіпсіздік комитеті. Дұрыс. Ал бұны ретке салып, жөндеп отырған кісі жоқ. Мен кейде кешке жақын келімді хабарлар көріп отырып, жылайын десем жылай алмаймын, күлейін десем күлей алмаймын. Бұл деген былшылық. Енді бұны әсіл түзеу керек. Бұл ғылымның бір саласы. Бұған көңіл бөлу керек, бұл ардағы салу керек. Әрқандай үкімет, әрқандай партия шығаратын газетінде, кітабында, журналында ел жұртқа, оқырманға, қалым қауымға бірінке айту үшін, уағыз айту үшін жұмыс істейді. Оның арасында айтатын, ойын айтатын пікірін халыққа ұғынықты түсінікті тілмен айтылу керек, халықтың әдеби тілмен айтылу керек. Ал енді қарап отырсаң, түйдек күйдек орысша сөздер көремін мен жарнамалардан. Ой алла деймін. Ең қарапайым саяхат күнде айтылады. Туризм. Саяхат, саяхатшылық, саяхат шаруашылық, саяхат, саяхат, сейіл, серуен, аралау, қыдыру. Бес мағынасы бар бір туризм деді. Туризм, түгіне туризм. Оны саяхат әкеңнің басында алтыма сені соғырды. Неге қолданбасы өз сөзінді? Жуымайды. Туризм, туристер келіп кетті, саяхатшылар деген сөз ол. Өзінің тілінде бар сөз. Ал енді осының барлығы мына сөздікте олай емес. Түгел қазақша алынған. Мысалы спорттағы аттар, атаулар. Түгелдей орысша қарап отырсың, доп. Доп дегенде мына спортты екі түрге бөледі. Үлкен доп, кіші доп. Үлкен доп дегенде волейбол, баскетбол, футбол. Қалғандар теннис, үстел доп. Қауырсын доп, тор доп, голф добы, ана доп, мына доп бөліп кетеді. Мұз доп, хоккей, хоккей дейді ғой. Қытайлар мұз доп дейді бұны. Жасап алған өзінің тілінде. Өйткені хоккей деп алса Қытай ұқпайды оны. Бірақ Қытайға бірдеңке ұғындыру керек қой бұны. Бұны жейтін нәрсе ме ішетін дүние ме немене? Жасаған. Өзінше алу керек қой бұны. Алмайды түгелдей. Оның бірдеңеге финалға шықты, тірін ақылды көкілді дейді. Бар қарап отырсаң жүйесай бән жүйесай ананың деген сөзді оған жуымайды. Бірақ
Bunu jöngöt alıp oturgan, mınau qalay deyin kisi jok, biz soğan işi başıydı. Endi qalım bolsa, sizdey bolsa qoy dep oylap oturmun, siz ben әңгіме барысында. Енді сұхбатымыздың соңына да жетіп қалдық. Кітабыңыздың соңында өнерімде, білерімде азақтым. Телегейден шақты қармап аз аппын. Көңілімнің сәл көншірі әйтеуір керуеніне көлік боппын қазақтың дейді. Шынымен де сіз осыншама еңбектеріңізбен көпір болдыңыз, көлік болдыңыз. Қазірде қолыңыздан қаламыңыз түспей қаншама жұмыстарды мына көксөздіктің жұмысын жалғастырып жатырсыз, жаңа кітап шығарып жатырсыз. Қателеспесем, әзірге дейін баспадан шықпаған аудармалардың өзі 2-3 томның жүгі екен, иә? Сондай болады. Иә, міне 80-нің екісіне келіп отырсыз. Сол жұмыстарды аяқтауға Құдай қуат берсін. Алла ұзақ ғұмыр берсін. Тек қана бала шағаңыздың осы ғасырдан ғасырға жалғасатын шығармаларыңыздың, еңбектеріңіздің жақсылығын көріңіз. Ендеше біз ғалым, тіл маманы, белгілі баспагер, кәсіби аудармашы Сын Айманмен болған сұхбатымызды осымен тәмамдаймыз. Сау болыңыздар.